Алғыс айту медитациясы. Ыңғайланып отыр. Арқаң тік, бірақ босаңсыған болсын. Қолдарың тізеге немесе жүрек тұсында қой. Көзіңді жұм, ішіңнен немесе жай ғана сыбырлап айт. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Алла, осы сәтті сені еске алу, алғыс айту, жүрегімді тазарту үшін қабыл ет. Тынысыңды сез. Тыныс алаң саған берген ең алғашқы сыйы. Мұрныңнан баяу тыныс ал. Жай шығарып жібер. Тыныс алғанда өмір кіріп жатқандай, шығарғанда ауырлық кетіп жатқандай. Еш қайда асықпа. Қазір сенің Алламен оңаша қалған сәтің. Ішіңнен баяу ритммен қайтала. Әлхамдулиллах. Әр айтқан сайын жүрегің жұмсарып жатқанын сез. Әлхамдулиллах. Өмір сыйлағаны үшін. Әлхамдулиллах. Таңғы қайта оятқаны үшін. Әлхамдулиллах. Мені әлі тірі ұстап тұрғаны үшін. Сен мінсіз болғаның үшін емес, Алланың мейірімі үшін тірісің. Енді өмір жолыңды елестет. Балалық шағың, жылаған сәттерің, үмітің үзілген кездер. Сол кезде де сен жалғыз емес едің. Алла көріп тұрды. Ішіңнен айт. Алла, мен түсінбеген сынақтарың үшін де саған алғыс. Сол қиындықтар сені сындырмады, сені өсірді. Алғыс айт. Өткенге, жіберілген адамдарға, жабылған есіктерге. Өйткені олар сені басқа есікке әкелді. Назарыңды денеңе аудар. Жүрегің соғып тұр. Сен оны бақылап отырған жоқсың. Алла бақылап тұр. Өкпе тыныс алып жатыр. Қаның жүріп жатыр. Ішіңнен айт. Алла, маған аман етіп берген денем үшін алғыс. Аяғың алғыс. Қолыңа алғыс. Көзіңе алғыс. Кей адамдар осы нығметтердің біреуіне зар. Қазір өмірінде бар нәрселерді ойла. Үй, нан, су, жақын адамдар, білім, ақыл. Бұлар қалыпты емес, бұлар нығмет. Ішіңнен айт. Әлхамдулиллах, маған жеткілікті бергенің үшін. Ал жоқ нәрселерге де алғыс айт. Өйткені Алла кейде бермей қорғап қалды. Енді өзіңе назар аудар. Сен бәріне шыдап келдің. Сен берілмедің.
Сен жүріп келесің, ішіңнен айт: «О Алла, маған төзім бергенің үшін алғыс». Өзіңді айыптама, өзіңді жазғырма. Сен жолдағы адамсың. Алла жолда жүргенді жақсы көреді. Енді жүрегімдегі уайымды елестет. Оны қолыңа алғандай бол. Жаймен Аллаға бер. Ішіңнен айт: «О Раббым, мен қолдан келгенін жасадым. Қалған саған тапсырамын». Алла сенен мінсіздік сұрамайды, шынайылық сұрайды. Тағы да ішіңнен айт: «Әлхамдүлиллах, барға да, жоққа да, бүгінге де, ертеңге де». Алла сенің жүрегіңдегі осы тыныштықты нығмет ретінде қалдырсын. Тынысыңа қайта орал, денеңді сез, көзіңді жаймен аш, соңында айт: «Әлхамдүлиллахи Раббил әлемин».